Дауыс беру алгоритмін тағы бір еске сала кетейік. Парламентке барлығы 98 депутат сайланады. Оның 69-ы партиялық тізім бойынша, 29-ы бір мандатты округтер бойынша өтеді. Ал облыстық мәслихатқа сайланатын 32 депутаттың 50% партиялық тізіммен, 50% бір мандаттық округтер бойынша түседі. Аудандық және қалалық мәслихаттарға депутаттар толықтай бір мандаттық округтер бойынша таңдалады. Ал енді бюллетендер мен кандидаттарды шатастырмай қалай ажыратуға болады? Зер салайық. Аймақ сайлаушыларының қолына бүгін 5 бюллетен беріледі. Олардың түстері әртүрлі, пішіні бұрынғыға қарағанда 2 есе кішірейген. Ал енді түстеріне келсек, көгілдір түс мәжілістегі партияларға дауыс беру үшін, жасыл бір мандаттық округтер бойынша мәжілістегі депутаттарға дауыс беру үшін, қызыл күрең бюллетен партиялық тізім бойынша облыстық мәслихат депутаттарына дауыс беру үшін, қызғылт сары бір мандаттық округтер бойынша облыстық мәслихат депутаттарына дауыс беру үшін сұр түс қалалық немесе аудандық мәслихат депутаттарына дауыс беру үшін қолданылады. Саяси партияларға дауыс беруге арналған бюллетенде, яғни көгілдір түсті қағазда партиялардың атауы жеребе бойынша анықталған тәртіппен жазылған, ал тізімнің соңында барлығына қарсы деген бағана болады. Бұл бюллетенде сайлаушы өзі дауыс беретін нұсқаға қарама-қарсы орналасқан оң жақтағы бос шаршыға белгі қояды. Бірнеше саяси партия белгіленетін болса, ондай бюллетен жарамсыз деп танылады. Енді бір мандаттық округтер бойынша депутаттар қалай сайланады? Ол үшін жасыл бюллетенде сайлаушы тұратын округ бойынша мәжіліске сайланатын депутаттардың аты жөні жазылған. Бір мандаттылар арасында өз округінде ең көп дауыс жинаған кандидат жеңімпаз болады. Ал дауыстар тең болса, қайта сайлау тағайындалады. Облыстық мәслихат депутаттарына дауыс беруде осы тәртіпте, яғни сайлаушы қызыл-күрең бюллетенде, партиялық тізімдер және қызғылт-сары бюллетенде бір мандаттық округтер бойынша таңдау жасайды. Соңғысы қалалық немесе аудандық мәслихат депутаттығына сайланатын депутаттардың аты жөні жазылған сұр бюллетен. Осы орайда айта кететін жайт, әр сайлаушы елдің ертеңі үшін саяси науқанға белсене қатысып, азаматтық ұстанымын білдіргенде ғана даму үдерісінде демократия көрініс таппақ.